Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен пайдалы кеңестермен бөлісіп отыратын Пайдалы ТВ каналы. Бұл видеода шаш не үшін көп мөлшерде түсетіндігі жайлы айтатын боламыз. Видеомызды көрмес бұрын қазақша контентті қолдап кетіңіз. Каналымызға жазылып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіз. Әлемдегі барлық адамдардың шаштары түседі. Тек бірінде аз, енді бірінде көп мөлшерде түсіп жатады. Себебі шаштың да өз өмір сүру мерзімі бар. Сондықтан шаштың аз мөлшерде түсуі заңды үдеріс. Адамның басынан күніне 100 тал шаштың түсіп тұруы қалыпты жағдай. Алайда шаш қалыпты мөлшерден тыс түсетін кездер де болады. Сонымен шаштың түсуінің себебі неде? Шаштың түсуінің ең қарапайым себебі маусымдық өзгерістерден болуы мүмкін. Көктемде және күз мезгілдерінде шаштың қарқынды түсуі қалыпты жағдай болып саналады. Дұрыс тамақтанбау, ағзаға ақуыздың, дәрумендер мен микроэлементтердің, әсіресе маусым аралық кезеңде мырыш пен темірдің жетіспеуі немесе әртүрлі диеталардың әсері шаш саулығының бұзылуына бірден-бір себепші. Осы мезгілде болатын иммунитеттің әлсіреуі де шаштың түсуіне әкеліп соғады. Соңғы жылдары шаш түсуінің негізгі себептері күйзеліс, зиянды әдеттер, ұйқысыздық пен депрессия, қалжырау тек шашқа ғана емес, бүкіл ағзаға теріс әсерін тигізеді. Көп жағдайда шаш бас терісі ауруларының салдарынан түседі. Тіпті шашқа ешқандай қатысы жоқ деп ойлайтын аурулардың әсерінен де шаштың түсуі мүмкін. Мысалы қант диабеті, пневмония, темір талшықты анемия, иммунитеттің әлсіреуіне әкелетін инфекциялық аурулар және тағы да басқа. Сондай-ақ шаштың мөлшерден артық түсуі антибиотиктерді, гормондық препараттар мен кейбір жүктіліктің алдын алатын дәрілерді қабылдаудың нәтижесі де болуы мүмкін. Шашқа саналы түрде зиян жасайтынымыз тағы бар. Ыстық ауамен кептіру, химиялық бюралау, шашты бояу, шаш түзететін құралдарды, бигудиді көп қолдану. Сонымен қатар шашты жиі жуу, қарқынды тарау, шаш күтіміне арналған құралдары дұрыс таңдамау, шашыңызға саулық сыйламасы анық. Сонымен қатар шашты табиғи факторлардан, қыста аяздан, жазда күннің көзінен, жылдың кез келген мезгіліндегі жауын шашынан қорғау аса маңызды. Сондай-ақ қан айналымды бұзатын тар бас киімнен, жасанды шаш париктерден бас тарту керек. Бірақ біз іс жүзінде әсер ете алмайтын факторлар да жоқ емес. Мысалы, тұқым қуалаушылық немесе ағзадағы гормондардың бұзылуы әсерінен шаштың түсуі. Бұл жағдайда шаш көп мөлшерде емес, тіпті толығымен түсіп қалуы мүмкін. Әдетте бұған ер адамдар бейім келеді. Себебі шаштың толық түсуі ерлердегі жыныс гормоны, андрогендердің шектен тыс көбеюінен болады. Дегенмен бұл жағдай әйелдерде де кездесуі мүмкін. Сондай-ақ қалқанша безі қызметінің бұзылуынан да шаш шамадан тыс түсуі мүмкін. Әйелдерде көбіне босанғаннан кейін шаштың түсуі байқалады. Дегенмен бұл қалыпты жағдай. Бұл жағдайда шаштың түсуімен күресу барысында косметикалық рәсімдерді тек арнайы медициналық дәрі-дәрмектермен және мамандардың бақылауымен жасау керек. Сондықтан шаштың түсу себептерін біліп алу өте маңызды. Дәл осындай қызықты видеоларымызды келесіде бірінші болып көргіңіз келсе, қоңырау жаны басып, арнамызға тіркеліп қойыңыз.